Кәсібін дөңгелетем деген кәсіпкерлер жолындағы кедергілер азаймай тұр. Бұл қоғамдық мониторинг жүргізу барысында анықталды. Сауалнамаға еліміздің барлық өңірінен 13 мыңға жуық кәсіпкер қатысқан. Әрбір үшінші кәсіпкер өзіне көрсетілетін қызметке көңіл толмайды. Мамандардың айтуынша, мемлекеттік органдар тарапынан көп құқық бұзушылық анықталған. Кәсіпкерлерден түскен арыз шағымдардың көбі сәулет жоспарлау тапсырмасын алу, тауарларды өткізу, жер телімдерінің мақсатты қолданылуын өзгертуге рұқсат беру кезіндегі кедергілерге қатысты. Мәселен, Ақмола облысының мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау департаменті лицензиялауды қайта рәсімдеу кезінде заңнамада қарастырылмаған салық органының анықтамасын сұраған. Заңсыз құжаттарды сұрау деректері Шығыс Қазақстан мен Павлодар облысында да болған. Мамандар бұл олқылықтарды жою мақсатында сауалнама нәтижесін ел үкіметі мен мемлекеттік қызмет істері агенттігіне жібермек. Бизнес жол картасы 2020 бойынша субсидия беру қызметі бойынша көптеген қанағаттандырусыз кәсіпкерлер болар екендігі анықталды. Өңірде көптеген әкімшілік шектеулер бар. Қарастырмаған құжаттар сұрайды, немесе уже алып қойған аумақтық кеңесте қаралған соң ақшаны мысалы Павлодар облысында 12 айдан кейін ақшаны аударған.